Ғалымның хаты өлмейді. Бүгін Астанада Ілияс Омаров «Хаттар арқалаған сырлар» атты деректі жинақтың тұсауы кесілді. Қазақ және орыс тілдерінде жарыққа шыққан кітапта көрнекті қоғам және мемлекет қайраткерінің танымал жазушылармен, Кеңес одағының ғалымдарымен сондай-ақ Қараша халықпен жазысқан 295 хаты топтастырылған. Жинақты басып шығаруға республикамыздың тұңғыш президенті қорының кітапханасы ұйытқы болған. 500 парақтан тұратын жинақтан оқырмандар 20-шы ғасырдың 30-60 жылдары түрлі жауапты қызмет атқарған Ілияс Омаровтың қазақ өнері мен мәдениетінің және тарихының шынайы жанашыры болғанына көз жеткізе алады. Қалдыншы жылы Совет одағындағы үлкен академияның филиал ашылсын деген неге ерекше атсалысқан кісі. Қазір бүкіл біздің үлкен бір кен байлығымыз осы Шығыс Қазақстанда жатыр ғой. Соны басшы ретінде, сол жерде апқан қатысы ретінде көтеріп те соларды жақсылап зерттеуге өзінің көмегін беріп демеуін жасаған да осы ілекең Ілияс ағамыз болатын. Кітап 1500 дана болып жарық көрді. Еліміздегі кітапханалар мен мектептерге және жоғары оқу орындарына тегін таратылмақ. Қоғам қайраткері Ілияс Омаровтың туғанына биыл 100 жыл.